Болашақ аялдамасы телехикаясының жаңа маусымы жарыққа шықты. Кинотуындыда ауылдағы екі жастың аяқсыз қалған бала махаббат жайында болады. Сондай ақ телехикаяда Болашақ университетіндегі білім алушылардың студенттік шағы суреттелген. Жаңа туынды үш бөлімнен тұрады. Әрқайсысының ұзақтығы 25-30 минут. Телехикаяда Болашақ университетіндегі білім алушылардың жатақханадағы өмірі көрініс тапқан. Актерлік құрам университеттің ұстаздары мен шәкірттерінен құралған. Телесериалды дәстүрлі түрде таспалаудағы басты мақсат білім алушы жастарға шығармашылықпен айналысуға мүмкіндік жасау, дейді университет басшылығы. Менің мақсатым балдарды дамудың алғы шебінде жүрсін деп, соларды осындай бір бағыттағым келді. Оның барлығы балдардың ішкі өздерінің байуы, мінездерін, болмаса еліктеулерін, соның барлығы өзін өзі дайындап пісіруге байланысты деп ойлаймын, осындай әсер болды. И сол процестерді жүргізіп жатырмыз. Менің ойымша жалғыз біз ғана емес. Кез келген қоғамда, кез келген ұйымда балдардың, жастардың тәрбие алуына, өсіп өркендеуіне осындай қимылдар жасау керек деп ойлаймын. Тәрбие тәлім жағына деген кезде біз енді жастарға қазіргі заманның несі ғой, енді жаңағы иісі ғой. Өкінішке орай шамалы бізде жастар циничный деген сөз бар ғой, цинизм деген. Сондай сезімге беріліп кеткен, өкінішке орай соқты. Мына бұндай нәрселер жасауға болмайды. Достық пен махаббат, оны мысалы ақша мәселесі бар дегендей сұрақтар бар. Финалында бәрі орнына келеді, екі ғашық кеттің бір-бірімен қосылады деген.